Ассаламу алейкум, құрметті ағайын. Біз бүгін осы мына столдың үстіне өзіміздің мына рюкзак свободы деген затқа салатын нәрселерді көрсетейік деп отырмыз. Ол біздің жаңағы мына халыққа жеткізетін сұрағымыз, өтінішіміз. Ертең почта келген кезде рюкзактың ішінде не болу керек? Вот сондықтан осы басынан бастасақ, ол резервте бізге болатын таза киім, жылы киім, сын болсын, носки, трико, кофта. В общем, осындай жылы нәрсе киімдеріңіз запаста болу керек, таза киімдеріңіз. Туалетная бумага обязательно болу керек. Енді салфетка это само собой разумеется, да. Медицинскен өздеріңіз білесіздер, әрқайсысын өздеріңіз қандай нелеріңіз болады. Аспирин, цитрамон, бинт, лекарства, дәрілер өздеріңізбен алып келуге. Одан кейін қастарыңызда или жұмыс істейтін жаңа санитар, медицина сферінде жұмыс істейтін адамдар болатын болса, жаңа санитарный отличительный өздеріңіз повязка болғандарында дұрыс болады. Онда қалаймыз. Жуха, әрқайсысы бір сумкада бір жуха болуға олды керек нәрсе. Мыльные принадлежности дейді, да, жаңа сабын, шампунь деген заттар. Одан кейін жаңағы су обязательно 2 литр кемінде. Өзіңіз қалайтын тамақтарыңыз бұзылмайтын, 2-3 күнге шыдайтын, ерімейтін и питательный гемоглобин. Стакан, пауэрбанк обязательно. Пауэрбанк 2-3 күнге связьсіз, ой, несіз, связьсіз қалқамайтын дейтін, телефонға постоянно зарядка. Болушын, пауэрбанк обязательно болу керек. Рюкзак. Вот, в общем, осындай минимальный набор біздің рюкзагымызда болу керек. Соны, соны дайын болайық, өйткені біз білеміз, біздің мемлекетіміз, біздің шырық жүйе билігіміз, отырған адамдар әбден уже халықты менсінбейді, халыққа мән бермейді. Сондықтан бізге 2 сағат деген нәрсе, 2 сағат бейбіт шеруге шығамыз деген ол бәрі далбаса. Шыққаннан кейін біз бір күн, екі күн, үш күнге дейін тұратындай жағдайға келу керекпіз. Сондықтан соған дайын болайық. Кемінде. Кемінде, иә.